Ой, тьфу, а, тьфу, не жеп қойдым мен? Ау, торма неме бәле? А, қаяқтамын мен, е? А, ойбай, а, мынау не бәле тағы? Біреудің басы ма анау? Веномның басы емес па анау? Мына жақта немене бәле? Қайдамын мен? Ё-моё, мен скайблоктан шықтым ба қайтадан? Ё-моё, мен бар емес па? Кім мені осы жаққа тастай беретін? Кім? Мен тауып алсам, осы тастап жатқан адамды тауып алсам, басын кесіп мойнына беремін, түсіндіңдер ма? Мені бұл жаққа әкеле бермеңдер, ақымақтар десе, тупойлар жүрген. Мен қаяқтан пайда бола бердім? Кім мына жаққа апарып келе беретін мен, а? Ой, ё-моё. Так, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Нубик. Нубик, иә, достар. Короче, мен деген қандай да бір скайблоктан пайда болдым мен қайтадан. Бұл қалаңызды, достар, қалаңыз, мынандай скайблокты көрген салмассыздар. Ема, мә, енді не істеймін? Мынау ненің басы? Ойбай ай, қорқынышты екен, өте жаман қорқынышты екен. Онда кеттік, мына сундукты ашып көреміз да, біз көрейікші, не бар екен. Охо, кустик, кустик, кустик. Ема, мына жақта паутина, шөп бар екен. Еще шөп керек емес маған, кустик қана керек. О, кустик, кустик, достар, қалаңыздар, кустик тауып алдым. Ха-ха-ха. И дым жоқ па басқа? Осақ па? Дым жоқ қой мына ішінде. Шөптерді не үшін сақ қойған жындылар? Бір хотя бы ағаш сақ қойса болады ғой. Скайблок, скайблок ойнайын деп атыл деп қуады екен. Қайсысы, достар, давайте комментарийға жазып кетіңіздер, қайсысы мен мына қалдырып кеткен, а? Мен бұл өзім қалып кеттім. Давайте онда сразу ағаш кесілу керек қой. Сонда соларды қазір ағаш кесіп тастайын. Так, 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 так. Қазір ағаш кесіп, ана аралға барамыз. Ана аралда не бар екен өзі, дым түсінбей жатырмын бол ғой. Давайте лайк басыңдар, лайк баспасаңдар болмайды. Арнаға тіркеліп кетіңдер, сосын лайк басып, арнаға тіркеліп, тіркеліп, қызыл подписаться деген басылып кетіңдер. Сол кезде сіздер классик боласыздар. Ой, бітті ма, не, ағаш? Бопты, давай, давай, давай. Онда мен қазір верстак жасаймын, иә, өйстемін дағыны, верстак жасаймын. Давайте Нубикке лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Ана аралға қазір баламыз. Сіздер арнаға тіркелсеңіздер, ана аралға балатын боламыз. Такс, такс, оппа дейміз дағыны, оппа дейміз. Сосын палка жасаймыз, одан соң барып кирка жасаймыз, оппа деп. Сосын барып не жасаймыз? Әрине, күрек жасаймыз, күрек. Все, болды. Давайте, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Кім скайблоктан өтті, өтпеді, комментарийға жазылып кетіңдер. Комментарийға өттім деп жазылып кетіңдер, өткен болсаңдар. Давайте қазір мен жер қазып, жермен ана жаққа қарай баратын боламын. Жер қазып, қазір жерді қаяқтан қазып алсам болады? Осы жерден қаза берейін. Ой, опа, мынау не бәле? Бірдеңе тауып алдым мен әлі. Құлсын, құлсын, жауып тастайық. Ойбай, мына жақтан қазып көрейінші онда. Мына астында бірдеңе болды, достар, қараңыздар. Астына түсейін ба, түспейін ба? Астына бірдеңе тауып алдым мен, қалаңыздар. Ема, қазір қазып көрейін, қайтадан қазып көрейін. Так, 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 опа, мынау не бәле? Адам өлген ғой әлде. Ойбай, мына де біреуді, адамды өлтіріпті, аямай, аямай кесіп алыпты. Немене бәле, өлтіріп тастапты адамдарды. Ойбой, қазір мен мына жаққа түсетін боламын. Ой, енді қалай? Опа деп, мына жақтан түсейік. Опа дейміз, опа дейміз. Сосын, ой, қазір өйстіп түсеміз. Опа, все. Ема, мынау не бәле, а? Мынау супергеройлар емес па мынау? Мынау кім, мынау тағы? Мынаны білемін, мынау Сленс, Сленс, Сленс деген, доктор Сленс деген біреу ғой, мен танимын осыны. О, железный человек бұл ғой мына жақта, железный человек бұл еще. Е, сәлеметсіздер ме, қалайсыздар? Сіздер тірісіздер ма? Алло, мыналар тіл емес сияқты, достар, көріп тұрса ма? Мынау супергеройлар тілі ма, тіл емес па? Қимылдап жатқан сияқты, бірақ бұларды біреулер өлтіріп тастаған сияқты. Көріп тұрғандарыңызды қараңыздар, достар. Че то мен түсінбей жатырмын бар емес па мына жақта деген. Ой, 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 не болып кетті? Ойбай, қуып кетті ғой. Ема, болды, болды, енді дұрысталды. Мә, қалаңыз, достар, мынауға деген шын ба, өтірік па? Мә, мен түсінбей жатырмын, дым түсінбей жатырмын бұл ғой. Сәлеметсіздер ме? Мынау қайсысы тағы? Танымайды екенмін көбісін мына жерде деген. Мына жақта біреу бар ма, немене бәле? Біреу қимылдап жатқан сияқты. Опана, е, сен кімсің, е? Сен кімсің? Е, мен деген осы супергеройлардың басшысы болам. Сен мені танымай тұрған шығарсың. Қазір мен деген саған бәрін түсіндіріп айтып беретін боламын. Короче, сен осы жерде тыңдап тұра тұр. Короче, мен атым е, Абайле, тиіп кетті, тиіп кетті. Короче, мынау бірінші тұрған бұл Карнаж. Карнаж деген ол ең мықты. Сосын мынау Доктор Стрэндж деген адам, мынау Веном болады, танитын шығарсың. Анау супергеройдың Капитан Америка, мынау Өрмекші адам. Ал мынау болса, білмеймін, бұны танымайды екенмін, супергеройлардың арасынан бірінші рет көріп тұрмын. Анау болса, білетіндеріңдей, Темір адам. Сен білетін шығарсың Темір адамды, иә? Иә, білемін ғой мен Темір адам, білемін ғой Темір адам, білем, білем, білем. Бірақ мынаны танымайды екенмін. Мынау қай сендердің адамдарың өзі сендерді алдап жүрген жоқ па? Не болды сонда сендерге? Не болды деген кезде, біздің супергеройларды анау аралдағы адам бізді супергеройларды өлтіріп тастаған, өлтіріп тастаған жоқ, қатырып тастаған болатын осылай. Осылар енді өйстіп мәңгілік қатылып қалды. Енді сендер, сен сол аралға барып, қасыңда көрген шығарсың, жаңағы арал бас тұрған аралға барып, сондағы адамдарды өлтіруің керек, жаман адамдар бар. Сосын сол жақта бір ит бар, сол итті құтқаруың керек. Сол кезде бұл супергеройлар тірілетін болады. Сондықтан сенен өтініп сұраймыз, давай, тезірек бізге көмектесші. Көмек сұрап тұрсың ба сонда? Мен қалай көмектесемін сонда? Ана арал ма, бағанағы арал? Ана аралда ғой сонда, иә? Ема, сендер кәдімгідей екенсіңдер ғой, иә? О, жарайды, көмектесемін, көмектесейін. Енді мен ол жаққа қалай бала? Мен менде дым жоқ қой. Маған блок керек, тағы да қылыш, анау мынау керек болады ғой маған. Е, ол жағын уайымдама, мына жерде сундук тұр ғой, көрмедің ба? Ішінде заттар дайындап қойдық саған. Сен келеді деп осы жақтың бәрін дайындап қойған болатынбыз. Енді сенен үміттенеміз. Енді мен бір өзімнің күшім жетпейді. Енді осы жерде супергеройларға қарауым керек, олар қатылып қалды, оларды енді құтқару керек қой. Е, дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Осы сундук па? О, мына сундук. Мынаны кім өлтірген? Сендер өлтірдіңдер мынаны? Жоқ, ол біздің супергеройлардың труптары. Біздің супергеройлардың көбісі өліп қалды осы жерде, труптары да қалып кетті. Е, мана супергеройлар ма сонда? Е, ма, жарайды, онда сундукты ашып көрейін. Е, мына жақта әдемі заттар жатыр ғой, бәрін ала берсем болатын шығар. Опа, ана жақта сүйек күйетін жатыр. Так, киіп көрейікші мыналарды. Мә, охо, қалаңыз, достар. Ема, мынаны көріп тұрсыздар ма? Ема, достар, давайте лайк басып, алдына тіркеліп кетіңіздер. Давайте, дәл қазір алдына тіркеліңіздер. Тіркелмесеңіздер, мен аналарды жеңе алмай қаламын. Қызыл подписаться кнопканы басып кетіңіз, достар. Так, бұны жаңағы шеше салайын, маған мешать етіп жатыр ғой, қатты мешать етіп жатыр. О, болды, осы киімнің өзі жетіп қалды маған деген. О, әдемі болды. Короче, мен қазір барамын, сендер осы жерде күте тұрыңдар, мен оларды бәрін жеңемін. Так, болды да, мен деген мына жақта заттарды алып, ол жаққа қарай аттана берсем болатын шығар да. Так, мыналарды қарап көрейін. Бита дейді, пистолет бар екен еще. Охо, болды ғой, бәрін айырам ғой. Енді барынша тырысуға тырыс. Енді мен сенен ғана үміт күтіп тұрмын. Супергеройларды құтқару керек тезірек, уақытымыз аз қалды. Жарайды, жарайды, қазір баламыз, күте тұрыңдар осы жерде. Мә, достар, көрдіңіздер ма, достар? Мына жақта деген супергеройлар қатылып тастапты. Ана аралда бір адамдар бар екен, өте жаман адамдар бар көрінеді. Достар, давайте, сіздер лайк баспасаңыздар, біз ол жаққа жете алмай қаламыз. Сіздер болсаңыздар, до конца көріңіздер. Қазір мен ол жаққа қарай баратын боламын. Так, маған деген тезірек мынаны ағашқа айналдырып, ана аралға бару керек сияқты. Так, бүйтеміз, сосын барып костигімді мына жерге қоя салайын. А, болды, енді ары қарай бала берсек болады. Опа, өйстіп баламыз, достар, өйстіп жүре аласыздар ма сіздер? Мен өйстіп баратын боламын қазір. Опа, опа деп көтпен билеп тастаймыз өйстіп. Опа, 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 Gangnam Style, пам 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 деп балатын боламыз қазір. Так, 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 жетейін деп қалдым өзіммен деген, а, жетейін. О, кішкене ғана қалыпты. Ема, онда опа дейміз дағыны, тағы да секіріп тұрамыз. Ана жақта ешкім жоқ па екен? Ешкім жоқ екен. Все, болды, алға қарай бала берейік. Ё-моё, қорқып тұрмын. Болған жақта біреу бар ма өзі? Мына түрін қараңыз, осы, ойбай, қорқынышты мына түрі деген. Қорқып тұрмын че то. Достар, давайте, лайк басып, анаға тіркеліп кетіңіздер, әйтпесе мен қорқып тұрмын. Так, все, болды, ешкім жоқ қой ана жақта деген, ешкім көрінбейді ғой. Достар, давайте. Так, мен киімдерімді киейін ба, кимей ақ қояйын ба? Ешкім жоқ сияқты бірақ. Так, мына жақта кім бар екен? Ойбай, анау сиреноголовый емес па? Құла ол, құла, айуан, құрал қалай осы уақыт па? Ұттым ба бәрін? Ұтқан сияқтымын ғой. Болды, ұттық. Ойбай, мына жақта толған аналар деген. А, ай, ойбай, құла ол, айуанды ал. Ема, достар, көрдіңіздер ма? Қазір мен оларды өлтіремін мен деген, пистолетім бар менің. Ойбай, кет бар ары. Мә саған, мә саған, көтіп оқ, мә саған. Ойбай, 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 мә саған, мә саған, көрсетейін саған ақымақ тапқан екенін. Мә, мә, мә. Немене, мынау өлмейді? А, ойбай, құлайын деп қалдым ғой. Бері кел, ал, мә саған, мә саған. Так, бітті ме екен? Олар өлді ме барлығы? Қазір көретін боламыз. Ой, ойбай, ох, жанымды алды ғой. А, Өлтірдім, барлығын өлтірдім, ема. Ойбай, достар, давайте лайк баспасаңдар, мен әлі өліп қалайын деп тұрмын. Ойбай, мына ит қой жаңағы айтқан супергеройлардың иті, осы емес па айтқан иттері? Опа, атың кім болады сенің, ит? Жүріп кеттім мен. Қараңыздар, достар, жылап жатыр. Сіздер тіркелмесіздер ғой арнаға. Тіркелмесеңіздер, ол осылай жылай береді. Сіздер тіркеліңіздер, қызыл кнопканы басып кетіңіздер, достар. Көріп тұрсыздар ма, достар, жылап жатыр мына ит. Сондықтан тезірек арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ема, достар, так, оны құтқарамыз. Все, болды, менің артымнан келе берсең болады. Так, мына ішінде ештеңе жоқ па екен, қарап көрейік. Ойбай, не деген мына тісі деген дәу ғой. Құрсын, достар, кеттік. Е, кел, кел менің артымнан. Все, болды, тамағын бердім, жүр менің артымнан, жүр, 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 кет, кет, келе ғой. Так, құлап кетпесе болды, главный бар емес па? Так, блогымды алайын. Опа, опа деп жол берейін болған деген, так, құлап кетті. Так, болды, все, болды, алдыма келетін шығар енді. Болды, келе бер, құлап кетпеші ғой. Так, все, оны аман алып қалдық. Мінекей, күшікті құтқардық. Енді бұны супергеройға алып беру керек. Опа, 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 сен тұла екенсің ғой. Міне, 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 келді, міне, келді, міне. Мына иттерің аман, көріп тұрсың ба? Мінекей, ана бағанағы сен айтқан адамдарды өлтіріп тастадым мен өзі. Болды, олар өлді. Мә, сен шынымен айтып тұрсың ба? Мен сенбей тұрмын. Сен мықты адам екенсің, мен саған енді өте қарыздармын. Енді осы супергеройлар жарты сағаттан соң тірілетін болады. Саған өте көп рахмет. Мына итті де құтқарыпсың ғой еще. Мен ойнап айтып салып едім, бұл итті құтқарасың деп. Мен соны ол жерге барған кезде сразу өліп қалады деп ойлап едім. Мә, маза жоқ, базар жоқ, мықты екенсің. Енді деген саған осы супергеройлардың арасынан тағы да орын алып қойдық. Давай, сен біздің супергеройлардың арасына кірсең болады. Сен супергеройға кіруге қарсы емессің ба? Супергеройға кіруге қарсы емессің ба дейсің ба? Достар, давайте салып кетіңдер. Кәмтаға кірейін ба супергеройлардың қатарына, қылмай ақ қояйын ба или кәмтаға салып кетіңдер. Короче, сіздердің айтқандарыңыз болады. Короче, мінекей, супергеройлар тіріліп кетсін. Мінекей, темір адам, мынау кім, өрмекші адам, Капитан Америка, Веном, Стрэндж, доктор Карнаж. Иә, өте мықты Карнаж болса, онда қолдарына пистолет ұстап алыпты. Жақсы, онда мен кеттім. Жауабын жарты сағаттан соң айтамын, супергеройлар ойланған соң. Короче, мен сөйлесіп алайын қазір біреумен. Так, достар, көрдіңіздер ма? Давайте комментарийға жазып кетіңіздер. Осымен видеоны аяқтаймын, өйткені деген жарты сағат ойлануым керек. Сіздер комментарийға жазсаңыздар, мен соны орындайтын боламын. Кірейін ба, кірмей ақ қояйын ба? Комментарийға жазып кетіңіздер. Ал сіздермен бірге мен Нубик. Давайте.